тоуның исемі оталайында Йобалык тоу деп. Біздің ескі кешір оғылы білен орта кешір оғылының бойында визит қатқышысы, қатқышысы оталайында. Чүнкі бұл тоуға мінеу қарбір ердегетке өзі бір батырлық. Хәм деген Ерапларға кеткенде, Суғышыққа кеткенде, Яуларға кеткенде енді ердегеттілер шол тоуға мініп, өзәрінің есімлерін язып қолдартыған болғанлар. Зинаид Хасанов тағын Суғышыққа кетер алдынан шол тоуға мініп, өзінің есімін язып қалдырған. Бізде риваят үрейінде кімде кім өзінің есімін жазып қалдыра, ол туған жоғына есен емін қойта деген риваятінде. Мында да енді міне Зинаид Хасанов өзі есен қойта алмаса деген, аның дуаны қойтты. 1977 жылының 9 майында Зинаид Хасановқа бюст қойылған еді. Ол енді бойтақ жылдар тұрды. Һәм дә гипстан жасалғанға болайын да көрейін де ол ярыла бастады. Һәм дә 2021 жылының 8 майында жаңартылған нәшіші бюст қойылды. Үз қолдарымен жасаған мында іш нелері темір миш мәселе мен дәйме құмған лейка шкафлар мәйме мына жерішілер мында Зинаид Хасанов. Зинаид Хасановтың бір туған обесі Мұхсисулла бай, Үрқи апа, Оси апа, Шафиулла бай мен бір туған. Һәм мында әтесі мен әнисі, әнисі Ханифа апа, әтесі Хасанулла бай. Бұл сіздің әнеңіз болай ма? Үрқи апа сіздің әне. Радиодан әйткенлер, бақландылар, мына шұлшымды батырлар бірінді. Точно қатырда менің гәрі әуінін жүріп кіргені. Ишумнан саңына қорашлар өзгерді. Мен механизатор болып қолмыр бойы. Шол 5-ші сыныптан шығып кеттіңіз. 54 жыл. Сіз Татарстанның атқазанған механизатор айым? Айы. Ішлемеген бір кіне техникада қалмады. Хасановның бір туған інісінің малайы болады. Қазіргі уақытта советский ұрамы. Оның есімін құрсам бейге бәтілер, бір істәлік бар. Нек десең де ол шул урамда туған, шунда өскен. 2019 жылының 27 ноябрында біздің мектепке ауылдашыбыз Муса Жәлел күрәштеші Зинаид Хасанов есімі берілді. Бүйік жеңуінің 75 жылығы оңайынан мектеп диварына мемориал тоқта қойылды. Зинаид Хасанов есімін ерту біздің мектеп үшін зор борыш та, шул уақытта зор ғұрлықта енді ол.